Қазақстан өзін-өзі жариялаған Донецк пен Луганск республикалары және Запорожье мен Херсон областарындағы референдумға қатысты мемлекеттердің аумақтық тұтастығын, олардың егемендік теңдігі және бейбіт қатар өмір сүру қағидаттарын негізге алады. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Ол сондай-ақ президент Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен осы ұйым жарғысының негізіне айналған халықаралық құқық принциптерін сақтаудың маңыздылығын атап өткенін де жеткізді. Қазақстан тараптары арасында саяси диалогты орнатуға күш салуға дайын екенін айтты. Аймақтық және жаһандық деңгейде тұрақтылықты сақтаудың маңызды деп санайтынын атап өтті.